Ал Алматы қаласының орталығында бүгін таңға таяу жастар арасында дау-дамай шығып, соңы қайғылы жағдайға әкеп соқты. Бет бұзып жаға жыртумен тоқтамаған жастардың бір тобы қарсыластарын көлікпен қасақана соққан. Қазір соққандар іздеуде, ал соғылғандар ауруханада жатыр. Толығырақ тілші материалында. Айқай-шу, мотордың гүрілі алматылықтардың тәтті ұйқысының шырқын бұзды. Бұл қаладағы Гагарин көшесінің бойы. Таңғы сағат 5-ке таман екі кафеден шыққан жастардың арасында жанжал туып, төбелеске ұласқан. Таңғы жоқ 5-ке дейін шу болды, айқай болды, керемет. Бір қыздардың да шығып жатты. Осы жерде тұрам, біз түнде шу болды, керемет. Осы жерде разборка болды. Өзі аман ба, кісі өлімі жоқ па? Иә, әбиір болғанда кісі өлімі жоқ. Басы жарылып, миы шайқалған және аяқ қолы зақымданған үш азамат қазір тиісті ем қабылдауда. Олардың екеуі 7-ші ауруханаға түссе, біреуі орталық клиникалық ауруханаға жатқызылған. Бірінші науқас 91-ші жылы түскен кезде диагнозы жабық бас ми жарақаты, мидың шайқалуы. Оның жағдайы қалыпты, орта дәрежесінде. Екінші науқас 91-ші жылы оның түскен диагнозы ашық бас ми жарақаты, жеңіл дәрежесінде мидың соғылуы және төбе сүйегінің кіріп сынған жарақаты деген диагнозбен түсті. Қазір криминалды полиция басқармасының із кесушілері істі тергеуге кірісті. Күдіктілердің үстінен бұзақылық, қасақана адамдарды қағу және жол көлік оқиғасынан қашып кету дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Әрине, бұл екі компанияның өкілдері де спирттік ішімдіктерді қолданды деген пайымдауымыз бар. Түсініктемелер де бар осы іске қатысушылардың. Нақты анықталатын болады енді тергеу барысында. Кім бастады деген сұрақ туындамайды. Қылмыстық іс аяқталды ғой. Біз көріп тұрмыз, адамдар қағылды. Тек осы әрекет жасаған адамдар міндетті түрде жауап береді. Күдіктілердің аты жөні анықталды дейді полиция өкілдері. Қазір бұзақыларды іздеу жұмыстары жүріп жатыр. Енді адам қаққандар 7 жылдан астам мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ұлан Нарынбек, Мұхит Құдықбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.